Үкімет басшысының орынбасары елорданың бірқатар әлеуметтік нысанын аралап көрді. Ералы Тоғжанов алдымен жанұя отбасылық институтын қолдау орталығында болды. Бұл жерде бір терезе қағидаты бойынша 12 мемлекеттік органнан көрсетілетін 70 қызмет түрі біріктірілген. Барлық жұмыспен танысып, сол жерде халықпен тілдесті. Сондай-ақ вице-премьер қалалық нөмір 2-ші емхана мен орталық темір жол ауруханасына да барды. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінің енгізілуіне байланысты біршама жұмыстың атқарылып жатқанын көрді. Және қалалық темір жол ауруханасының жөндеуден кейінгі жұмыс барысымен танысып, өзінің оң бағасын. Екі бүгін мекемен аралап шықтық. На екінші поликлиника. Бұл поликлиникада осы мәселеге байланысты көптеген медстрахование деп айтып отырмыз ғой. Соған байланысты көптеген жұмыстар жүргізілген. Қала бойынша міне 92.5% қазір осы айтқанда застрахован. Ол үлкен жетістік деп айтуға болады. Енді 1 апрельге шейін әлі де уақыт бар. Сондықтан мына қалған осы 15 мартқа шейін толықтай осы мына қалған азаматтарды осында тіркеуге бүкіл қолдан келген шаруаның бәрі азаматтар жасау керек.